Бүгін Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев пен ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев кездесті. Мұны елбасының баспасөз хатшысы Айдос Үкібай твиттер парақшасында жариялады. Елбасы мен мемлекет басшысы алдағы уақытта өтетін саяси кеңес бюросының отырысында көтерілетін мәселелерді және партияның сайлау алды платформасындағы негізгі бағыттарды талқылады. Сонымен қатар кездесуде дағдарыс кезінде елдің одан әрі дамуын қамтамасыз ету жайын сөз етті.